алматыдағы жаппай тәртіпсіздікке қатысқан екі шетел азамат анықталды олар қаңтардың төртінен бесіне қараған түні қала әкімдігін басып алғандардың қатарында болған ғимаратты қорғап тұрған арнайы күзет қызметінің адамдарын аяусыз соққыға жыққан өз ойларын жүзеге асыру үшін полиция қызметкерлерінен тартып алған дубинкалар мен қалқандарды пайдаланған екі шетел азаматы бірінші ақпанда сот шешімімен қамауға алынды бас прокуратура видео материалдарды тексеру барысында олардың кім екенін анықтаған сондай ақ алтыншы қаңтар күні көктөбе телемонарасын басып алмақ болған топтың ұйымдастырушысы сұсталды. ол алматы маңында тұратын бұрын сотталған 1983 жылға замат болып шықты оның жақтастары қылмысқа қатысқысы келмеген бейбіт тұрғындарды қарумен атып жаралаған